Жеңістің 70 жылдығы қарсаңында Орал қаласында майдангерлерге арналған жаңа кітап жарық көрді. Онда соғыс жылдары қолына қару алып ұрысқа аттанған 17 қазақ қызы туралы баяндалған. Олардың арасында мерген, байланшы, партизан, ұшқыш, медбике де бар. Құнды дүние тарихшы ғалым Бақтылы Боранбаеваның 30 жылға созылған ізденісі мен ғылыми зерттеу жұмысының нәтижесі. Тың туындыдағы әр мағлұмат мұрағат құжаттарын, майдангер аналардың естеліктерін және фотосурет деректерін негізге ала отырып жазылған. Қазақ қыздарының ерлігі, олардың әр қайсының өмірі бір-бір дастан. Олардың қанда қазақ қыздарының қай қайсы да майданға өз еркімен сұранып барған. Оларды ешкімде күштеп майданға соғысуын керек деп айтпаған, өз еркімен аттанған қай қайсы да. Мінекей қазақ қыздарының әрбір өмірі өнегесі, бұл қазіргі бүгінгі ұрпақ үшін өте қажет үлгі өнеге.